Атадан қалған ақша. Бір ауылда Жарас деген жігіт тұрды. Кедейлікте өскен, балалық шағында ойыншық көрмей, табаны тесік аяқ киіммен жүрген. Бірақ арманы бай болу. Жетістікке жетіп ата-анасына үй алып беруді армандады. Күндердің бір күні ол қалаға барып жұмыс істеп жүріп, бір бай қартқа көмекші болды. Қарт өмірінің соңғы күндерін өткізіп жатқан. Бірақ бір күні Жарасқа былай деді: «Балақай, мен саған бір аманат қалдырғым келеді. Менің жастық шағымда тапқан ақшам бар. Бірақ ол жай ақша емес, ол тілек ақшасы. Кімде-кім оны шын жүректен бір тілекпен бірге жұмсаса, тілегі орындалады. Бірақ тек бір рет. Және ол ақша адамды сынайды». Жарас басында сенбеді. Бірақ қарт қайтыс болған соң, шынымен де ағаш сандықтың ішінен ескі, бірақ ерекше жалтырап тұрған бір алтын теңге тапты. Сол түні Жарас ұйықтай алмады. Ол ақшаны ұстап тұрып, ішінен бір тілек тіледі: «Маған бүкіл өміріме жететін байлық бер». Келесі күннен бастап өмірі өзгерді. Банк шотында ақша, көшеде танымаған біреу көлік сыйлады, бизнесі күтпеген жерден жүріп кетті. Атақты болды, бай болды. Бірақ арада 7 жыл өткен соң Жарас жалғыз еді. Досы жоқ, ата-анасымен араз, балалықтың дәмін сезінбей, махаббаттан айырылған. Сол кезде барып ол баяғы қарттың сөзін есіне алды: «Ақша тілек емес, тек сынақ. Ал адам тілектің құлы емес, иесі болу керек». Сол түні Жарас сандықты қайта ашты. Бірақ ішінде ақша жоқ еді. Тек бір жазба жатты: «Енді сенің қолыңда емес ақша, жүрегіңде қандай байлық бар, соны тап».